Мен өтірік бояна салдым. Себебі менде бір ғана пара. 50 минут үшін ғана мен қазір универге барып дайындалам. А это очень лень. Себебі бүгін кешке менде бұдан да күштірек пландар бар. Мен қазір таңғы асымды ішемін. Негізінде ең жаманы бүгін бізде посвящение күні. Мен 2-ші курспын. Білесіздер, 1-ші курсты мен толығымен онлайн оқыдым. Универге енді бара жатырмын. Универді енді танып жатырмын. Бірақ бізге посвящение болмайды. Типа, сендер уже 2-ші курсында. Это очень обидно, потому что бізге вообще посвящение болған жоқ. Солай енді қазір универге барамын, бір параны оқып қайтып келемін. Кейін кешке бірақ автопатияға барамын. Соны бүгін сіздерге көрсетемін. Дайындығымды вообще не істеймін, сондықтан вот. Сіздер жібек екеуміз параға бара жатырық. Бүгін біздің общаганың лифтін өшіріп тастаған. Ал біз 19-ші этажда тұрамыз. Солай енді түсіп жатырмыз параға. Ура! Все, біз енді остановкаға бара жатырмыз. Неге орысша? Не үшін СССР? Неге орысша? What? Жарайды енді мен қолымдағы нәрсе емес. Бірақ осы посвящение 1-ші курстарға, 2-ші курстарға тоже вообще это должно было быть. Сіздерге шағын экскурсия жасап кетейін. Менің факультетім кино және ТВ. Мен мамандығым режиссура, сондықтан біздің бөліміміз осындай стильде жасалған. Байқағаныңыздай бұл басқа күн, себебі влогта мен универім тым жоқ, сондықтан арнайы басқа күні сіздерге осындай экскурсия жасадым. Ана біздің кинозал. Менде пара бітті. Енді үйге қайтамын. Общагаға. Біздер не бәрі 2-ші этажға көтерілдік, масқара. Капец шошақ қалдық. Біздер парадан келдік. Сөйтіп енді 19-ші этажға көтерілем қазір. Алға сәттілік тілеңіздер маған. Солай мен үйге келіп 6-ға дейін ұйықтап алдым. Қазір оянып, дайындалып жатырмын, шашымды бүйралап дегендей. Сосын киініп, қазір Арна дейтін қызбен таксимен барамыз. Солай ішін көрсетем, сосын нешеде қайтқанымды көрсететін шығар, білмеймін енді. Солай билеп қайтамыз. Қалай былай шашым, нормально ма? Менің толық образым дайын болды. Мынандай жемчугтар, мынандай горошек көйлек және ұзын етек. Қалай? Бітпей жатыр лестница. Посвящениеміздің әндері маған өте қатты ұнады. Диджейге прям +5 деген бағаны беремін. 1 секундта да мен жай тұрмадым. Әндері өте керемет болды. Бірақ бізді айтты, что любой сусын, су, ладно, ішімдік, біз ішімдік ішпейміз. Солар тегін деп айтты. Сөйтсе, қараса тек қана кәдімгідей алкоголь, 1 шот тегін екен. Сосын, в смысле, а чё, тек қана жақта бәрі арақ ішеді ма деп ойлап қалдық та. Сосын, кәдімгідей шөлеп жатыр, себебі ана тым ыстық. Сол магазинге барак десек, гардеробқа номеровымызды беріп, пожалуйста, сырт киімімізді беріңізші дедік. Они-то все уже бермейді, только шығарда деді. Мен сосын ұрттасадым, в смысле, біз қазір ауырып қалсаңыз сіз ба? Короче, сөйтіп жынданып, біз жай ғана курткасыз шығып кеттік и тупо магазин іздеп жүрміз. Солай жынданып
дүкенді тауып әрең дегенде солай лимонад алып шықтық. Ешнәрсе болған жоқ, бәрі жақсы, ауырып қалған жоқпыз. Все нормально. И жаңбыр чуть-чуть жауып бастап жатыр. Үлгеру керек, ну по идее жақын, нормально. Жүгірейік. Сделано. Бізді жаңа еще ұрысты, неге өздерін әкелесіңдер деп. Жарайды, ол фигня. Главное, әндер күшті болды. Би үшін келген едік. Би өте керемет болды. Бізге бүгінгі посвящение өте қатты ұнады. Әндер күшті болды. Бірақ мен биік өкшеде болғандықтан аяғым сәл ауырып тұр. Жалпы қазір сағат түнгі 1. Общага посвящение күніне орай түнгі 2-ге дейін ашық болады. Солай қазір біз қолымыздағы біз посвящениедан келдік деген белгіні көрсетеміз. Солай кіреміз. Жалпы бүгінгі посвящение вообще ұнады. Жаль, что бізді универде кәдімге қарсы алған жоқ. Себебі біз өзіміздің посвящениемізді сезінген жоқпыз, шыны керек. Сондай нәрсе болды. Дегенмен бүгінгі би кеші керемет өтті. Әндер керемет болды. Жалпы сол екеуміз келіп отырмыз. Ой, қазір біз жаяу. Ол 23-ші этажда, мен 19-ші этаж. Боже, қазір өміріміз толған приключение біздің. Баспалдақпен, ё-моё. Еще аяғымыз ауырып тұр сәл. Так что вот. Адамдар өте көп қазір, себебі бәрі посвящениеден келе жатыр, бәрі общагаға. Так что вот. Пока. Ал мына видеолар басқа күннен үзінділер. Мен бірінші рет универдің съемкаларына студенттердің түсірілімдеріне қатыстым. Мен хлопушка болдым. Мен үшін ең бірінші рет осындай опыт. Оған қатты ұнады. Бірақ өкінішке орай мен тек бірінші күні ғана болдым. Кейін мен барған жоқпын. Осылай керемет экспириенс болды. Домой. Ты влог снимаешь? Мен түсірілімнен кейін келіп ұйықтап алдым. Содан енді тұрдым. Неге дейсіздер ме? Себебі мен таңертең бұндай уақытта ешқашан тұрмаушы едім. Тұрсам да параға ғана отырамын, сосын ұйықтап қаламын. Мен сондаймын. Солай бүгін мен өте ерте тұрып қойдым. Ұйқым келіп жүрді күні бойы. Енді қазір ұйықтап алдым. Енді тұрдым. Бүгін тамақты Толқын жасады. Бізде бүгін палау. Мен Толқынның тамағын бірнеше рет жеп жүрмін. Бірінші рет емес. Бүгін палау өте дәмді шығыпты. Рахмет! Кешкі сағат неше? Сағат неше? 10. Кешкі сағат 10? 10-да тамақ жатырық па? Масқара. Жарайды. Бізде жаңа далаға шығып келгенбіз. 19-ші этажға жаяу көтеріліп, мініп суға келдік еще даладан. Солай өте күлкілі жағдай болды. Бізде өте күлкілі жағдай болды. Бізге бір нәрсені сұрауға келді да, сөйтіп жоқ дедім да, сөйтіп Толқын тоже осы жақтан шығып кетті да. Типа, жай өзінің комнатасына. Сөйтіп ол ойлап қайды, что қазір Толқын айтып береді деп сол затты. Сөйтіп күтіп тұрған. Сөйтіп Толқын шықпай ма? Мен айттым, сізге бірдеңе керек, саған бірдеңе керек па дедім. Сіз әкеп беремін деп күтіп тұрсам дейді, жоқ дейді. Сөйтіп күтіп тұрды Толқынды. Мен мына жақта күліп отырмын. Біз уже күліп алдық. Вот, сондай қызықты оқиға болды. Сұрақ пайда болды, наған мінуге болады ма екен, мынандай горка тұрда. Бірақ горканың асты жағы мынандайдың ортасында түсінбей жатыр. Ой, блин, болмай қалды. Сонымен көрермен, менің студенттік өмірімнің бір бөлшегін осы влогтан көрген боларсыздар. Сіздерге бұл видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса міндетті түрде лайк бас, арнаға тіркел. Сіздермен болған мен Ару Асанхан. Сау болыңыздар. 10-ші этаж. О, боже.